Назарбаевтың саясаты қазір ізденіп жүр. Бұл жерде қазір мен кезінде ұсындым. Осындай бізге бір ауылды бер. Біз көрсетейік соның иман арқылы қандай ауылды бейнелеуге болады. Иман арқылы иманға келген кез келген ауылды несібелі қылуға болады. Алла Тағала сүйерге несібесін береді. Олардың қойлары егіз табатын болады. Иман арқылы қазір осы иман арқылы қазақ халқы бас аяқ 3-4 жылдың ішінде әлем жетпеген жетістіктерге жететін әлемдер бізге қарайтын болады. Егер Алтай жүрсін бабаның басынан жерін ашатын болсақ, әлемнің барлық патшалары келіп сөз жерге ақшасын құятын болса, сәлем беретін болады. Соларға ақыл алатын болады. Ақыл қазан ошақтары бәрі ой ошақтар қазақ жерінде тұр ғой. Бұдан артық білмеймін мен қазір қалай айту керек. Іспен де дәлдеп көрсетіп жатырмын. Мыңдаған адамдар біздің соңымызға еріп, соның рахметін айтып жатыр. Бірақ сонда да бір рахметін. Бұнда рахмет болған сіз ол кісіні кездескенде жоқсыңдар, білмейсіз деп. Бір жас бала хабарласады маған, 20-ға толған ба, толмаған ба. Енді ана көтерілу ауыр, бас ауырады екен. Алматы облысында тұрады. Мен жаным шығып баратырмын, мен өліп баратырмын, бармаған жерім жоқ. Менің деген жаңағы олап укол беріп, шешем қамап тастайды. Әкем бар екен, әкем жаңағы басқа әке ажырасып кеткен ғой. Ол әке қарамайды мені. Мен өліп баратырмын, мен сізді көрдім, сіз құтқарасыз дейді. Тоқберген аға барайын дейді. Мен ауыл сен бара алмайсың дейді. Мен деген көтеріліп тұрған сезіп тұрмын да, қалқенің телефонын бердім. Біраздан кейін маған қатты звондайды да, қалкен маған қатты сөйлейді дейді да, сізбен сөйлесейін дейді. Енді мен біресе, мен саған не істейін дейсің, маған үш жіберемін үмітін. Сөйлесуге тұра келіп, біраздан кейін звондайды, сосын деген ата жолына зікір бар ма, зікір жіберіңдерші ағаны деп сіздің зікіріңізді жібердім. Біраздан кейін звондайды, мен ұйықтай алмай жүрмін, мен Тоқберген аға маған келсін, мен барайын деп. Жоқ дедім, сен қазір мен саған көмектесе алатыным тек осы зікірді тыңда да жат, тыңдай бер, тыңдай бер, тыңдай бер дедім. Сөйтіп Алматы жаққа кетіп қалды, күнде звондап тұратын. Күнде бір екі рет әйелімнен ұяттыпты деген. Енді қой соңыра хабарласам деп айтсам, үмітін жіберетін сияқтымын да. Ондықтан тыңдауға тура келді. Сол Алматыға кетіп қалды, бір екі үш күн хабарласпай кетті. Бір жетте хабарласпай кетті. Бір күні звондайды. Содан соң дауысы өзгеріп кеткен ана баланың. Аға, мен сізге рахметімді айтайын деп едім. Не болды? Мен ана зікірді күнде тыңдай бердім, тыңдай бердім, қазір ұйықтай аламын дейді да. Ұйықтай алмайтын еді, қазір ұйықтап жүрмін дейді. Тынышталды кәдімгі дейді. Оған сырқақ белгісін деп отыр. Алтынгүл тәте, жаңа Альмерек бабаның басына барып суға түссін, қызмет жасасын деген, оған енді оны үйден жібермейді екен. Сосын қазір құрылыс жұмыс жасап жатырмыз дейді. Сен құрылыс жұмыстар жаса дедім. Жұмыс жаса, үйге келіп зікірді тыңда дедім. Қазір жоқ, қазір ұйықтап жүрмін. Өзіне өзі мына бір рахметін жеткізіп жатырсыз. Сіздің зікіріңізді тыңдап дұрыс болып кетті. Онда енді мен көбінесе не қылмаймын, оны ондайлар көп, бірден маған мені хабарласқысы келеді, бірақ бұның бәрі Құдайдың ісі ғой. Маған біреу хабарласты, мен соны ғана бір есімді сақтап қалдым да. Ол айтады, мен сіздің YouTube-тен тыңдап жатыр едім дейді да. Соның біраз амалдарын әйтеуір қолымнан келгенше жасап жатырмын. Жарайды дедім, енді ол енді Құдайдың бір көрсеткені ғой. Оны маған хабарлап айтудың қажеті жоқ деп айтсам, жоқ дейді да. Мен сізге рахметімді айтайын деп едім дейді. Арза болып кәдімгі рахметімді айтқым келіп тұр дейді да. Сонымен рахмет деп кәдімгі ризалығын білдірді. Соған қарағанда өзінің бір сұрағына жауабын тапты шамасы. Ризамын деп. Қоғамда жалғыз сіз ғой осылай сөйлеп отырған. Сосын тағы мынандай болды. Мен енді бұның бәріне енді қазаққа бұл тән қасиет қой. Бұның бәрі Құдайдың беріп жатқаны. Мен ешқайдан бір ойдан шығарып жатқан жоқпын. Құдайдың берген амалдарын әйтеуір көрсетіп жатырмын. Мен ешкім емеспін бұл жерде. Құдайдың ықпалы ғой осындай түсіп жатқан. Енді осы менде бір ақ арманым бар. Мен қазір бұл қазақтың бұл құдіретін әлемге көрсету да, басқа ұлттарға көрсету. Мінекей мен қазір сол мына камераны іздеп анау иә сондай нелерді мынау нұрды түсіріп жатқанның өзінде бұл қазаққа арналған емес, қазақтарға. Өзі абай атамыз айтқан ғой, қазақ тұрақтап қызықпен тыныштыққа деп. Біз қандай бір керемет көрсек те сол заматын ұмытып кетеміз да. Біз өзімізбен сондай бір ақылды халықпыз ғой өте. Ақылымыз ұзын сөзімен бірге. Бірақ ой жоқ, ақыл деген жетеді енді. Сондай біз халықпыз. Онда мына ойлана білетін халықтар бар. Мына орыстарда ой бар, басқа халықтарда ой бар. Бұлар өйткені олардың сөздері қысқа ғой. Сөздері қысқа халықтарда ой болады. Сөзі ұзық халықтарда бұрынғай ақыл болады да, ойды меңгеру қиын болады. Алла Тағала осылай жаратып қойған да. Сондықтан бізге ойды меңгеру қиын, орыстарға ойды меңгеру оңай. Оларда өзінің сөзіне қарай, бірақ олардың сөздері қысқа болғаннан кейін ана ой да сол дәрежеде болады да, олардың ақыл ойы саналық дәрежесі бізден төмен тұрады.
Сол сияқты қазір арабтың да сондай сөздері қысқа, сөздері қысқа, оларда ой аз қынақтан. Сол сияқты қазір мына латын таңбасын ауыстырамын, латын елдер таңбасы қысқа ғой. Сондықтан біз сол қалайда біздің қазір білімді қауымдарымыз қалайда қазақтың ойын жоғалтуға соғысып жатыр да. Ақылды қысқарту керек. Ақылды да қысқарту керек болып жатыр да. Өткен көп сөйлеп кетті, көп ақылшы болып кетті. Ана латын қалса біз қысқарамыз шынымен. Енді бұл иблистің жобасы. Жоба. Енді осындай жерде мен анау бар жүрген моншашыға айттым өткенде. Моншашыға айттым, сен жақсы сауап жасап жүрсің деп. Мына қазақ моншасы. Иә, қорыс моншасы, қазақтың моншасы бар, ол дұрыс тазартпайды да, артыңнан жинап отырмайды да. Бағы 700 теңге алады, ал сен 500 теңгемен артымыздан жинап бәрін осындай кәнгі орқана парын бәрін осын буын жақсып қояды да. Сен сосын айтады, мен жүрегім ауырады, сосын амал жоқ істеп жүрмін дейді да. Үйден шыға алмаймын деп. Сосын айтып шығарды. Иә, сосын айттым, сен енді сен тұрған, сен 200 теңгеден күніне кесе, 10 адам түсіңіз 2000 теңге сен Алла жолына беріп отырсың, сен сау жасап отырсың. Саған болады деп. Сен неңді, әкешіңді, нелеріңді маған жазып, соның мен әкем бар деді, хабарласайын деді. Жарайды деген, өзі 60-қа келген кісі ғой. Соның кешегі барғанда, алдыңғы барғанда барды маған тізімін. Бір 5-6 енді, Сергей бар, Георгий бар. Алдында мен қатым Құран шығардым. Қатым Құран шығардым да, енді Алладан Аллаға дұға жасап, сөйтіп енді кешегі моншаға барсам, ол өзгеше анау. Көзі жайнап жүгіріп жүрді, мені мана келетін уақытымды бүліктеп қойып та тап таза қылып кәдімгі сосында түсініп сөйтіп енді айтады да өтініш дейді да ана келініме қазір сол келіп тұр сөйлесіңізші дейді да осында дүкенде істейтін не десем сіз емші екенсіз ғой дейді мен айтам құдай емші дедім оған біз емес емші құдай емші деп сосын түсіндірдім сенің өзің өзіңе емшісің мына киім кию керек анау керек мынау керек деп бірақ мен айттым енді сен бізге ауруыңды айтпа деген бір қызығы сен ауруыңды айтпа сен маған аты жөніңменен туған жылыңменен жазып бер сенің не ауыр қалай ауыратынын қалай шығатынын біз соны өзіңнің мына от святых духов дедімде солардан сұрап көрейік деп сосын мақұл деді содан шыққаннан кейін дайындап қойған екен екі адам дейді күйеуімен енді мақұл дедім сонымен тұр енді көрдің ба сонда орыс қалпы ойланады қаншада ана көрдің ба ана хикметіне жолықты ғой ой кірді көрдің ба қанша дегенмен түс көре бастады бірақ айтпайды енді ол енді бірден ана қорқады ғой мен мұсылман болып кеттім ана басқа дінге кіріп кеттің деген бірақ ана сонда не енді ана келінім ба қызым ба жетектеп әкеліп тұр енді мынаған түсіндіріс бұл да сондай деген сияқты міне осылай осылай кетіп мына орыс халқын тез оңалады деген менің сол арманым қазір путин сияқты орыс халқындағы ең бір сондай жоғары дәрежелердің соларға қатым шығарып соларға осы қазақ мінде діннің бар екенін дәлелдеу да арабтың шейхтарына немесе әлемде осындай ғұламаларға енді біз сол дәрежеге жету үшін біз не істеуіміз керек әлемменен жалғанып тұрған алтай жүрісінің бабалары сияқты шыңғысхан бабалар сияқты бабалардың басын көтеруіміз керек сонда біз әлеммен жалғанамыз Абылай хан атамыз әлеммен жалған алмаймыз. Абылай хан атам қазақ жерін қорған ғой. Ал Шыңғысхан бабамыз бүкіл анау Еуропаға бәрін жаулаған. Яғни соған қарай келе жатырмыз. Әлемге енді қуат қосатын дәрежеге енді келеміз. Бірақ соған дейміз дайындалуымыз керек. Міне осындай қазір бұны мына ой бар халықтар жақсы түсінеді. Жалпы көп неде ой бар жазып атқан жазбасында шығармашылықтарында киноларында мен орыстардың киносын көремін. Қазақтың көрін көрсең, ол ана көшіріп алған қазақта тұрған ана ақыл. Сезім. Ой жоқ. Сезім. Сезім ғой енді. Бәрі сезім, анау көшірмек. Сосын қазақтың ана тұрған күнін көрмеймін, көріп отырмын. Жүрегі ауырады. Өткенде ана өткені ол қазақтың жалаңбас, бөріксіз еркектерін бақытты қояды, ол бақытты болмайды. Құдайға қарсылықты ана қолдан жасап жатыр мінекей. Біздің ақпараттық жүйемізді түзейтін ғылым мектебі керек қазір. Мен енді ойлап едім де, мына Тоқаев қанша дегенмен мына тегі әкесі жазушы болған ғой мүмкін жаңағы осындай бір түзейтін шындар кеше мына көкжайлауды тоқтатқаны ол енді дұрыс енді ол өте үлкен бір не болды қалған жағында қазір айтып отырмын мен сенім халықпенен құртан несін дейді бірақ сенім болғанымен иман болмағаннан кейін ол сенімнің әшейін сенім барлық жерде бар сенбейтін адам жоқ та бір бірімізге сенеміз анау сенім деген әшейін жалғандықты бұл жерде иман керек мінекей иман болу үшін енді тағы не менің бір байқаған мынандай бар қазір осы көп еркектерде қазір қазақтың қасіреті әкенің рухы әйелде әлсіреп кетсе мына ұлдың жақсы болу нағашынан дейді ғой ұлдың жаңағы мінезі бәрі шешеге қарай бейімделіп кетеді әке әшейін мен өзім ұлдарымнан әкелік нәрсені көре алмадым да бұрынғы мен жас кезімдегі от болып жанатын нәрселер мен жоқ мінекей есесіне сол жиендер де бар жиендерден шамалыда бар сондықтан несе керек бұл жерде қазір біз әкелік дәрежені өсіру керек
Әрбір отын басындағы мейлі ол қандай болсын, соны әке деп сыйлай білу керек та. Әкелік дәрежені өсірмей, қазақ халқы енді бәрін, әйелдердің бәрін қазір етекті қыламыз, бәрі қаламыз, орамал ұстатып қаламыз, мына ана бәрі араб сияқты бірнеме, бәрі онан көтерілмейді. Бұл жерде әкелік рухты көрілген. Мен қазіргі қалжым өткені, мына менің әйелімнің әке жағында рухы әлсіз. Әкелік рух. Сол әлсіздік мен әйелімнен пайда болды да, келіпті шаңғын кезде өзіме қарсы шықты, ана жан қуат көбейіп кетті де, мына солай осы сынақтың өзі ол қаяқтан болды? Ата-аналардан пайда болды. Мен соны айтсам, біреу айтса, ата-ананың кінәлі болған жоқ. Біз ата-аналардың қателіктерін айтып, соны түзеуіміз керек та. Біз түзеу үшін не болдым? Оны айтпа, біздің ата-анамыздың бәрі әулие болған деген ол болмайды. Біздің ата-аналарымыз әулие емес, көбісі тозақта жатыр. Солардың жүктерін шығару керек, солардың қателіктерін біз ата-аналарымыздың бәрі керемет дұрыс болды деген осы дағы қате мінекей. Біздің ата-аналарымыз кезіндегі кеңес үкіметіндегі шында мынау Құдайдың есімен жүре алмады, мына орыстың ырық ықпалына түсіп кетті. Ықпалына түспегендер де бар, түспегендер бірыңғай діннің соңында кетіп қалды, білім тастап кетті, мына қожа дегендердің бәрі олар да әкелік рух жоғалып кеткен. Жоқ әкелік рух. Жақсы, аға, қорытынды сөз ал. Қорытынды қорытынды сен бұл мынау Құранда ескерткен ғой, бала менен әкеге серт деген, әке балаға серт деген. Бұл Құранның негізгі бір дінге болып тұрады да, сондықтан қазіргі мынау масхабшылар болсын, қайдан бәрі ұрық-ұрық деп жатыр ғой, ұрық деген таза ақыл ғой. Таза ақыл не? Ол ой. Сонда әке ойлана білсе, әке ойлана білсе, онда мына тұқымда жақсы болады, қоғамда жақсы. Сондықтан бізде қазір мына әйелдерден біз ақыл алайық. Әйелдерде ақыл көп дүние тіршілігінен. Мейлі қандай жағдай әзірсе, мынау мәдениет болсын, басқа саласында әйелдер ақыл болады. Бірақ мына ойланатын еркектерді біз соны қалыптастыруымыз керек. Сол үшін не істеу керек? Сол үшін қазіргі мынау біздің бизнесмендеріміз, біздің қуатқан дәулеттерінің бәрі ақылды, бірақ ойшыл емес. Біздер ойшылдыққа жеткен жоқпыз. Біз сол ойшылдықты меңгеру үшін қазір ғылым мектебін ашып, біздерге қалайда біздің тобымызға қосылатын, біз ешкімнен ақша сұрап жүрген жоқпыз. Біз ешкімнен бір қолын жайып жүрген жоқпыз. Біз айналып келгенде осы халықтың өздерінің үшін беріп жатқан, өздері үшін. Құран қатым шығарса өздері үшін. Оның ешқандай оны саудаласуға болмайды, саудаласаң жоғалтып аласың. Мынау аян түске бекітіп жатса ол өз үшін, ол Құдаймен екі ортада өздерінің саудасы. Ол жасырын болу керек. Сол түскен қаражаттан әйтеуір өзімізге керегін алып, қалғанын осы ортаға салып жұмсауға тырысып жатырмыз ғой. Әйтпесе ай сайын ірі қара салу қаяқтан ол? Халықтан жинап үлгере алмайсың. Осындай жағдайда қазір бізге енді біздің қатарымызға қосылатын азаматтардың саны, еркектердің саны көбею керек. Мынау қанғана көп сұңқар деген қасиетті еркектер, мына тарихатта жүргендердің көбісі негіз қасиетті еркектер ғой, бірақ осылардың бәрі мына етек басты болып әйелдердің ықпалына түсіп кеткен. Сосын менмендік бар, тәкәбарлық бар, атақ құмарлық бар. Атақ бар жерде ол шатақ болады, шатақ бар жерде иман жоғалады. Неге? Ең қауіпті сол атақ құмарлығы ғой. Ең қауіптісі атақ құмарлығы. Көп сол ана алған кезінде прокурор болдым, басқа болдым, бастық болдым, сол атағынан сол пенсияға былай зейнетке шықса да сол атағынан айырылғысы келмейді да. Осы мына еркектер атақ құмарлықтан айырылықта біз қалайда біз ата бабамыз осы беріп жатқан осы алланың ырзығын несібесін меңгеріп біз халықты құтқаруымыз керек. Халықты құтқаратын қазір еркектер, әйелдер көбейіп жатыр, көбейіп жатыр. Енді көбейіп жүргеннен кейін мен маңымда көп адамдар әйелдер ұстай алмаймын, қысқарта беремін оларды. Олардың бәрін еркектер әрі қарай алып кету керек, жалғастыру керек. Міне осыған ағайындар біз жұмылуымыз керек. Ойнасақ та біраз жерге шаптық деген екен, қазір біраз жерге келдік. Қияметтің үкімі енді жүріп жатыр, талайлар кетіп жатыр, аласапыран елдікте болып жатыр. Қазір біз ана әулиязып сөйтті дегеннің өзі, әулиязып өзіне де қауіп. Оны мен жек көрілген жоқым. Ол маманы шығар, бірақ ол енді жанды емес. Ол енді әлі өз байтын иманды емес. Онда иман да бәрі де әлсіз. Сондықтан бізге қазір қалайда елдің басына иманды басшы келсін, електің өткісін біз әуелі осы өзіміз қоғам, білімді қоғам түзеуіміз керек. Біз дініміз түзелу керек мінекей. Біздің ата дәстүрімізге тыйым деген ең масқарасы сол. Қазір Назарбаев мына өзінің дүниесін, мына өзінің соңынан ерген, мына өзінің шәкірттерін қорғау емес. Қазір Назарбаев қазақтың дәстүрін қорғайтын сондай
мекеме ашса дұрыс болар еді да. Қазақтың дәстүрі барлық жерде қорғалу керек. Ата дәстүрімен жүретін болсақ, бізде ауру да болмайды. Ата дәстүрімен жүретін болса, біз жерді былғамаймыз. Біз қыздарымызды ана көшеге шашын жайып жүрмесе, ертең олардан дұрыс ұрпақ бәрі пайда болмайды, жоғалады. Сондықтан еркектердің қазір ойланатын уақыт болды бұл жерде. Әйелдер ойланып жатыр, әйелдер келіп жатыр, сезімтал қойып, бірақ бізде қазір еркектердің үлес салмағы мүлде жоқ. Мінекей, осыған енді ағайындар атсалсайық, мүмкіндігінше мынау бізде қазір әлеуметтік топ құрдық, сол топты қалайда әрі қарай жетілдіруге, әрі қарай осын таратуға, біздерге қазір сол топтарда қазір білім алған, біраз меңгерген, тәжірибеден өткізгендер бар, олардың сөздеріне пәтуа болады, олардың сөзі өткен, өздері қиындыққа түскен, өздері азап көрген, сонан құтылған, олардың масқапшылар сияқты біреудің пәленше өйтіпті бүйтіпті деп емес, біз басымыздан өткендерді айтамыз да. Сондықтан біздің үнімізде қуатымыз жүректен шығып, осыны біз енді көп жерде ауыл аралап жүріп, ел аралап жүріп, халықтың алдында кездесулер өткізіп, осындай уақыт болды енді. Соған енді бұл қайта осыдан қайта бізді көшеге шығатын, ел білікті орынсыз мазалайтын топтар бұдан жойылады. Бұның бәрі дінсіздік екен, имансыздық екен, біз халыққа түсіндіруіміз керек. Осыған енді ел білік бізге жол ашқан дұрыс. Бізге ақпараттық жүйе керек мінекей. Халыққа біз енді қалай өзін өзін емдеуді, қалай жамандықтан құтылуды, осының бәрін біз енді осы көгілдір экраннан түсіндіргеніміз абзал болады. Аман болайық ағайындар.